опера мемлекеттік опера және балет театрының сахнасында Біржан Сара қойылымы сахналанды. Либреттасын Қажым Жұмалиев жазған бұл туындыны алғаш 1946 жылы композитор Мұқан Төлебаев көрерменге ұсынған болатын. Екі бөлімді лирикалық драмалық опера режиссер Асхат Маемировтың редакцияланған нұсқасында шығып отыр. Біржан Сал мен Сара ақынның айтысы, олардың кіршіксіз сезімі, арқау болған опера сахнасы ұлттық бояуға қанық шыққандай. 19-шы ғасырдағы қазақ өмірі, сауда-саттық пен той-думанның ортасы қоянды жәрменкесіндегі қыз-қыз қайнаған тіршілік әдемі көрініс тапқан. Менің сомдайтын образым өте қайратты, өте ақылды, батыр қыз деуге болады. Сондықтан бұл операны ойнар алдында көп ойланам. Барлық жерде мен өзімді жақсы сезінемін бұл рольде. Мәдениетіміз бен өнерімізді ұлықтайтын Біржан Сара шығармасы қазақ операсының жауқары. Төл туындыда Біржан Салдың анасы аналықтың ариясын Дина Хамзина орындады. Сахнаға шыққандағы мақсатымыздың бірі осы, біз әрбір сөзді халыққа жеткізе білуіміз керек. Біздің бұлағарағанда дауыс, вокал деген ол басқа планда. Сахнаға шыққаннан кейін біз сол жерде өмір сүруіміз керек. Мен өмірді, жерді және табиғатты жақсы көрем. Біздің жер планетамыз мені қатты шабыттандырады. Егерде менде таңдау болса, онда әрдайым өмірдің позитивті тұсын көргенді ғана жөн санар едім. Суретші түс алуандығы мен адам өмірін сызықтар арқылы көрсеткенді ұнатады. Әділ Бекеровтің шығармаларынан еркіндік пен шекарадан шығуға құмар екендігін анық байқауға болады. Көрмеге келушілер автордың туындыларында тәуелсіздікке жетуге деген ұмтылысын жоғары бағалады. Жастар театрында драматург Қанат Жүнісовтің алғашқы махаббат спектаклі сахналанды. Комедия режиссері Жастар театрының қоюшы режиссері актер Дәурен Серғазин. Мектеп оқушысының өз мұғаліміне деген сезімі баяндалатын шығарма желісі шынайы өмірден алынған. Бұл рөл өзіме жақын, өте өткені бәріміздің басымыздан өткен жағдайлар. Бала кездегі, мектеп кезіміздегі ең керемет сәттердің басымыздан өткен шақтарын біз қайтадан қазір басымыздан кешіре аламыз. Көбінесе театрда геройларды ойнаймыз, кинода болсын, театрда болсын. Ал бұл жерде бұл Айбол, бұл типаж. Басқаша өзімді тағы да бір басқа қырынан көрсету мақсатында сол жағын өзіме қызықты болды. Бұдан бөлек спектакльде Мәдина Май, Бейбіт Құсанбаев, Ербол Тілеукенов, Елдос Шайкенов секілді актерлердің ойыны көрермен көңілінен шықты.